Сәлеметсіздер ме? Мен Жамбыл облысы Тұрар Рысқұлов ауданы Максим Горький атындағы орта мектептің 10-ші сынып оқушысы Бейсенбай Сымбат Бауыржанқызы. Менің отаныма менің бастамам шығармашылық жобалар байқауының жаңғырту полюсі бағытына арналып отырған жоба тақырыбы түрксіб және тағдыр. Тақырыптың өзектілігі: қазіргі кезеңде түрксіб темір жолы туралы, тағдырын түрксібпен тоғыстырған әулеттің тарихы туралы ғылыми шығармашылық тұрғыдан бізге белгісіз деректер бар. Түрксіб темір жолы және қазақтан шыққан тұңғыш машинист Жабира Жүсіпова апамыздың өмір жолы, тарихы туралы мәліметтер жинау, саралау, зерттеу жұмысының өзектілігі болып саналады. Жоспар: бірінші, түрксібтен бастау алған тарих. Екінші, Пай-пай паровоз, қазақтан шыққан тұңғыш машинист қыз. Түрксібтен бастау алған тарих. 1927 жылы Жетісу теміржол магистралінің құрылысын бастау туралы Халық комиссарлар кеңесінің қаулысы шығып, және құрылыс Түркістан-Сібір темір жолы деген атауға ие болды. Түрксіб тарихы осылай басталды. Жазба деректерде 1927 жылдан бері салынып жатқан әйгілі Түрксіб темір жолының оңтүстік бағытының салынуы туралы Гудок газеті «Ставим на рельсы новую жизнь» деп жазды. Түрксіб темір жолының салынуы 20 ғасырдың 20-30 жылдардағы ең ірі құрылысының бірі болды. Ал ұлы құрылыстың негізгі қара күші болып табылатын жергілікті халық қазақтар шойын жолды өңі түгел түсінде де көрмеген. 1930 жылы 31 желтоқсанда Түрксіб пайдалануға беру туралы актіге қол қою. Алғашқы айларында Түрксіб бойынша тәулігіне 5 жұп пойыз өтті. Пай-пай паровоз, қазақтан шыққан тұңғыш машинист қыз. Ғылыми еңбектерді пайдалана отырып, Жабира Жүсіпқызының ғұмырнамасын жан-жақты қарастырудан бастадық. Жүсіпова Жабира, кей құжаттарда Жабира Жүсіпова 1922 жылы 15 мамырда дүниеге келген. Азан шақырып қойған есімі Жабира. Жабира 4-5 жасында ата-анасынан айырылып, балалар үйінде тәрбиеленген. Қаршадай қызды өмір тым ерте есейтті. Қажетті білім алып, өмірден өздерінің табу мақсатында 1938 жылы Фрунзе қаласындағы теміржолшылар даярлайтын училищені таңдаған. 1941 жылы Ұлы Отан соғысы кезінде елдегі еркек кіндіктілер майданға аттанды. Сын сағатында ерлермен бірге әйелдер де сапқа тұрды. Теміржол әскери жағдайға келтірілді. Фашистік армияның қанқұйлы әрекетіне теміржолшылардың берер жауабы табандылықпен еңбек ету, жауды жеңгенше жан аямай күресу болатын. Мезгілдің қатаң сыны ешкімде еркелете қойған жоқ. Әйел бала шаға демей түгел еңбекке қатысты. Бұл кезде Жабира біршама тәжірибе жинақтап өзін көрсете бастаған еді. Паровоздың тілін біліп, оны ұршықша еретін қабілетіне деподағылар риза болысты. Әйел машинистер арасынан ең алғаш Ленин орден омырауына тақты. 1971 жылы 24 ақпанда жоғары кеңеске депутат болып сайланып, Қазақстан Компартиясының 12-ші съезіне делегат болып қатысты. Жабира апамыз съезге шақырылғанда 20-шы қатар 72-ші орында отырған екен. Тарихи құжаттар бойынша нөмір 1 Қазақстан КП Луговка аудандық комитетімен және еңбек депутаттары аудандық кеңестің атқару комитетімен құрмет грамотасымен марапатталды. Нөмір 2 1967 жылы еңбекшілер депутаты облыстық советінің атқару комитеті өндірісте ұзақ жылғы және мінсіз қызметі үшін грамотамен марапатталған. Нөмір 3 1963 жылы Луговой ауданы депосының басшылығы және жергілікті комитетінің құрмет грамотасымен марапатталған. Нөмір 4 1966 жылы Луговой депосының басшылығымен және жергілікті комитетінің құрмет грамотасымен марапатталған. Нөмір 5 Владимир Лениннің 100 жылдығына арналған ерен еңбегі үшін марапатталған. Жабира Жүсіпқызы машинист қызметінде жүргенде ойынан шығып, сенімін ақтаған көмекшісі Дәулетқұлдың іскерлігі де өзінен кем соққан жоқ. 30 жылдарда талай сапарда болды. Бір-бірін жандарын ұғысқан Дәулетқұл мен Жабира соғыс аяқталған жылы отау тігіп, шаңырақ көтереді. Еңбек табыстырған ерлі-зайыптылар Пішпектен Луговой станциясына қоныс аударады. Дүниеге алғаш сәбилері келген соң, Жабира мамандығын өзгертеді. 1977 жылы бала күтімі бойынша демалысқа шыққанға дейін станцияда стрелкасы, яғни бағыттаушы болып жұмыс істейді. Жұбайы Дәулетқұл өз кәсібін жалғастырады. Машинист болып ұзақ жылдар еңбек етеді. Машинистер әулеті өмірге 5 бала келеді. Қазіргі таңда баласы Жолдас Рыстиев 2018 жылы осы саладан зейнетке шықса, қызы Рыстиева Аманкүл де теміржолда жұмыс атқарып зейнетке шыққан. Екінші ұрпағы немерелері әке жолы қуып осы салада қызмет істеуде.
Айдос және Жандос Рыстеевтер 18-20 жылдай теміржолда жұмыс атқарып келеді. Жабира қазақ әйелінің атын шығарды, елінің мәртебесін биіктетті. Елге сіңірген еңбегін ауылдастары кейінгі ұрпаққа өнеге ретінде айтып жүр. Луговой ауылындағы Деповская көшесі бүгінде Жабира Жүсіпованың атымен аталған.